Алматыда жол жөндеу жұмыстары басталды. Биыл оған 14 бригада жұмылдырылып, 50 шақырым болатын 77 көше қолға алынбақ. Алматы ажарлана түсті. Табиғи ресурстар басқармасы мен Медеу ауданы әкімдігінің мамандары орталық мәдениет және демал саябағына көшеттер отырғызды. Егілген желектердің қатарында қырым қарағайы, тияншань шыршасы мен қылқан жапырақты ағаштар бар. Жергілікті атқамінерлер бұрыннан келе жатқан демалыс орындарының ландшафтық дизайнын жақсартып, қайта жаңғыртты. Өздеріңіз көргендей 200-ға жуық балқарағай, оның ішінде басқа да ағаштар отырғыздық бүгін. Сонымен қатар көктемгі кезеңде біздер жалпы жоспарымызда 10 мыңға жуық ағаштарды отырғызу, қалған 20 мыңды біз күзгі кезеңде отырғызамыз. Билік өкілдері алдағы уақытта саябақтың 1400 шаршы метріне гүлзарлар жасап, ағымдағы жылы 30 мыңға жуық көшет отырғызуды жоспарлап қойды. Жасыл желектердің 10 мыңы көктемде бой көтеретін болса, 20 мыңы күзге қалдырылды. Биыл жоспарланған 30 мың ағаштың 10 мыңы көктемдік көшет егу науқаны кезінде отырғызылады. 12 сәуір күні жалпы қалалық сенбілікте егілетін 2 мың түп ағаштың 600-ы Бельгиядан алынды. Алматы қаламыздың жасыл қорын жақсарту мақсатында және қаламыз көркендіру мақсатында Бельгия мемлекетінен жақсы тұқымдас 600 түп ағаш әкелінді. Оның ішінде қызыл жапырақты үйеңкі және қызыл жапырақты емен сияқты сирек кездесетін ағаштар бар. 12 сәуір күні сенбілікте қаламызда отырғызамыз. Бельгиядан әкелінген қызыл емен мен үйеңкі ағашы көрер көзге ерекше сән береді. Емен ағашы елімізде сирек кездескенмен қызыл емен жоқтың қасы. Діңі жуан әрі мықты биік болып өсетін қызыл жапырақты емен ағашы ерекше күтімді қажет етеді. Дуб красный. Қызыл емен негізінен солтүстік Америкада өседі. Алматыда еменнің бұл түрі мүлдем кездеспейді. Егер тамыр алып кетсе, 100 жылға дейін жайқалады. Ондай ағаш тек біздің ботаникалық бақта ғана бар. Онда да көп емес. Әдемі жапырағы қызыл, жан-жағына сән береді. Шетелден жеткізілген ағаштар жеке инвестордың қаржысына алынған. Сирек тұқымды бұл ағаштардың тамыр алып, жаңа ортаға бейімделуіне жеткізуші компания жауапты. Абай мен Жароков көшелерінің қиылысына отырғызылатын көшеттерді 2 жыл бойы күтіп баптау да жеке компанияға жүктелген. Биыл ауыз су бағасының қымбаттағаны белгілі. Нақтырақ айтар болсақ, тариф құны 1 шаршы метрге 55 теңге 56 тиынды құрайды. Мамандар бұл бағаны қол жетімді деп отыр. Мынау судың бағасы 55 теңге 56 тиын 1 шаршы метрге, әсіресе ол 1000 литр. Ол Қазақстан басқа қалаларға қарағанда төмен деп табылады. Ауыз су мен кәріз қалдықтарына төленетін ақы басқа коммуналдық қызметтерге қарағанда әлдеқайда арзанырақ. Мәселен, шаһарлық тұрғындар бұл қызметтерге орташа есеппен айына 300-400 теңге жұмсайды. Бір отбасы орташа алғанда 6-8 шаршы метр су пайдаланады. Ақшаға жаңағы аударған кезде оның жаңағы сомасы 300-400 теңгеден өспейді. Тоспа су мемлекеттік коммуналды кәсіпорында тұтынушыларға арнайы халыққа қызмет көрсету орталығы жұмыс істейді. Соңғы жылдары қаламызда бұл орталықтың саны артқан, ал тұтынушыларға мұнда барынша жағдай жасалыпты. Мекеменің бас мақсаты біздің тұтынушыларға заманауи қызметтерді көрсету. Бұл мекеме соңғы техникамен жабдықталған. Мұнда қарбаласып кезекке тұрудың да қажет жоқ. Барлығы электронды түрде жасалған. Мәселен, мекеме сайт арқылы сіз жеке шотыңызға қатысты ағымды ақпараттар мен есептеулерді, төлемдердің мұрағатын көре аласыз. Есептеулер бойынша толық мәліметтерді алуға болады. Есептеу құралының көрсеткішін жібере аласыз. Есептеу құралына пломба қойып, пломбасын алу туралы өтінішіңізді жолдауға болады. Сонымен қатар төлем жасайтын түбіртегіңізді шығара аласыз және де ғаламтор арқылы төлем жасай аласыз.